Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Әбу-Насыр әл-Фарабидің нақыл сөздері. Сөзге тапқырлық, жақсы адамгершілік қасиет. Бір күні әлдекім Әбу-Насыр әл-Фарабиге тамаша болып толыса піскен алманы көрсетіп сауал қойыпты. Осы алманың бітім болмысындағы жақсы қасиет не? Түсі ме, шырыны ма, дәмі ме, әлде бітімі ме? Сонда әл-Фараби бәрінен де оның ұрығы тамаша, өйткені осы алманың өзі сол ұрықтан өсіп шыққан және одан бүкіл бақ пайда болды ғой деп жауап берген екен. Музыканың негізгі міндеті адамның эстетикалық қажетін өтеу. Бақыт, қуаныш және ләззат сезімдері асқан сұлу, ең әсем және аса көркем дүниелерді қолмен ұстағандай айқын және кемел дүниелер ретінде танып білу арқылы ғана пайда болып, толық болмыс. Бейқамдық сәтсіздікке бастайды, тиісінше еңбек ету денеге күш береді, ал шектен тыс артық немесе жеткіліксіз еңбек күшті қайтарады, немесе әлсізді әлсіз халінде қалдырады. Адам денесінің жетілуі оның денсаулығы. Егер денің сау болса, онда оны сақтамақ керек. Ал егер сау болмаса, онда денді сауықтыру керек. Егер тән ауырса, көңілдің күрт түсуі табиғи құбылыс. Сондықтан алдымен сазды әуеннің әсерімен көңілді сергітеді. Осының арқасында дене біртіндеп сауыға бастайды. Білімді болу деген сөздің мағынасы белгісіз нәрсені ашуға қабілетті болу деген ұғым. Дүниедегі ең оңай нәрсе кісіге ақыл айту. Ең қиыны өзіңді өзің түсіну. Адамға ең бірінші білім емес, тәрбие берілу керек. Тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы. Ол келешекте оның барлық өміріне опат әкеледі. Ғылым үйренем деген адамның ақыл ойы айқын, ерік жігері, тілек мақсаты ақиқат пен әділдік үшін талап жолында болу шарт. Жай ләззат іздеу кәсіп құмарлыққа ұқсас. Қандай ғылым болса да, ол адам санасына дербес, ерекше мәндерді ұғыну арқылы ұялайды. Бүгінге осы. Назарларыңызға көп рахмет.